Сіздермен бүгін осындай метрика жасайтын боламыз. Ол үшін бізге Pixar бағдарламасы және де Razer бағдарламасы қажет. Razerге кіріп өзіміздің таңдаған фонымызды, яғни қыздың метрикасын жасайтын боламын. Қысқартып алатын боламыз. Артқы фонды жойдық. Енді сақтап сохранитті басып күте тұрамыз кішкене. Сақталды. Енді галереяға кіріп Pixar бағдарламасына кіріп плюсті басып өзімізге керек фонды таңдайтын боламыз. Яғни қыздың тұратын артқы фоны қандай болу қажет, бір-бірімен үйлесімді болуы керек. Таңдаймыз. Таңдадым. Және де осыған добавить фото дегенді басып, рисоватқа кіріп, добавить фотоны басып, жаңа қыздың фонын қоятын боламыз. Размерін таңдадық. Ортаңғы бөлігіне қоямыз. Үлкейтеміз. Міне осы болады, сақтаймыз. Стикерден өзімізге керек версияның барлығын таңдап қоямыз. Міне, мен таңдадым. Енді текст жазамыз. Ол үшін добавить текст деген приложенияға кіріп, алдыңғы бомбонерканы өшіріп, галереяны таңдаймыз. Жаңағы фотомызды қоямыз. Ай ару, қош келдің. Міне, осындай түс болады. Енді түсін өзгертетін боламыз. Бір-бірімен үйлесімді болу үшін түсінде дәл солай істеуіміз қажет. Немесе қара түсті де өте әдемі көрінетін болады. Таңдадық. Екінші түсін таңдаймыз. Енді размерін үлкейтіп кішірейтетін боламыз. Дәл осылай. Түсін қайталап көретін боламыз. Күлгін түс немесе ақ түс әдемі келетін сияқты, сол себепті кішкене жылжытып орнатып көретін боламыз. Міне өте әдемі болды. Енді жасыға сағатын жазатын боламыз. 15:00 деп сағаттың ішіне орналастырамыз. Түсін өзгертетін боламыз. Міне, енді салмағын жазатын 2,5 килограмм. Таразының үстіне қоямыз. Дәл осындай шрифт қажет болса, менің каналыма тіркелсеңіздер болады. Ол жерде барлығы тегін. Түсін өзгертеміз, размерін. Өте әдемі шықты. Ендігі кезекте бойын жазатын боламыз. 25 сантиметр. Жоғарғы жаққа қоямыз. Шрифтті таңдап, түсін өзгертеміз. «2024 жыл» деп жазамыз. Ол артық сияқты, сол үшін алып тастайтын боламыз.
осындай әдемі метрикамыз дайын.